Ақтөбеде 6 қабатты көппәтерлі үйдің қабырғасына сыза түсіп, тұрғындардың өміріне қауіп төніп тұр. Бұл үйдің салынғанына 30 жылдай уақыт өткен. Бұл мерзімде нысан сыр бермеуі тиіс еді. Бастапқыда түскен кішкентай сызат келе-келе үлкен жарықшаға айналып барады. Қауіп ойлаған жұрттың шағымын тілшіміз тыңдап қайтты. Міне трещина, міне мынаның бәріне салқын келеді, жел келеді, көмбеген песоктың бәрі түсіп жатыр. Осы үйден пәтер сатып алған Раушан Қартпаева алдымен күрделі жөндеу жасайды. Алайда бар еңбегі зая кетті. Осыдан үш ай бұрын қабырғадағы сызат ұлғайып, кірпіштердің арасы ашылып кеткен. Тіпті ас үйдегі жиһазы жерге құлапты. Содан бері қорқыныштан арылмаған. Үш айдың көлемі болды, неке өздеріңіз көріп тұрғандай үйдің трещинасына. Мына песоктың бәрі күнбегін үгітіліп түсіп жатыр, қорқамыз. Алдымыз қыз қақаған. Қайда баруға? Әкематтарға да бардық, әкемат бір-біріне сілтеді. Үйде салқын, үйдің іші бала бар кішкентай. Біздерің енді ұйықтайтын түнде уже жанымызды шүберекке түйіп отырмыз, қорқамыз. Проблемасы көп үйден жеке пәтер иелері кооперативтері де бас тартқан. 106 пәтерлі үй біраз уақыт қараусыз қалады. Пәтер иелері тұрғын үй инспекциясына шағымданғаннан кейін номері 5-ші басқару компаниясы үйді өз қарамағына алады. Ендігі міндет үйдің техникалық жағдайына сараптама жасату. Тәуелсіз сарапшы компания үйді толық тексеруден өткізуге дайын. Мердігер компания келіп қарады. Енді алдағы уақытта бағасын белгілегеннен кейін тұрғындармен қосымша жиналыс өткізіліп, аталған үйдің тұруға жарамды ма, жарамсыз ба, сол қорытындысы шығады. Қорытындысы шыққаннан кейін қала әкімдігінің арнайы комиссиясына ұсынылатын болады. Сараптама жасау ақылы болғандықтан тұрғындар компанияның қызметін төлеуге міндетті. Егер сараптама нәтижесі үйді күрделі жөндеуге болады деп көрсетсе, бұл үй бірінші кезекте термо жаңғырту бағдарламасына енгізіледі. Жалпы қалада апатты жағдайда тұрған 20 үй бар. Онда 60 отбасы тұрып жатыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.